Сәлем, достар! Бұл жаңа әліпбиді бірге үйренейік бағдарламасы. Бұл жай бағдарлама емес. Я құрметті көрермен, біз өздеріңізбен бірге жаңа әліпбиді үйренетін боламыз. Латын әліпбиіне көшудің себептері қандай? Жаңа жазудың қандай шарттары бар? Латын әліпбиінің неше әріп бар? Осы және өзге де қызықты ақпараттар біздің бағдарламада. Біздермен бірге әріптер әлеміне саяхат жасағыларыңыз керек пе? Ендеше әр сенбі Рика телеарнасын қосуды ұмытпайық. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Біз бүгін латын әліпбиіне көшудің маңыздылығына тоқталамыз. Ө, Ө, Г, В әріптерімен танысамыз. Өріктің отаны қай ел екенін айтамыз. Әлем дизайнерлері жасап шығарған велосипедтерді тамашалаймыз. Қазір барлық адам латын әріптерімен таныс десе қателеспейміз. Яшыннан да күнделікті қолдан жүрген заттардың барлығы да латын жазумен жазылған. Әртүрлі сусындар, киімдер, заттардың атаулары да латын әріптерімен берілген. Бұған қоса ғаламтор ресурстарының мекенжайлары да латын таңбаларымен белгіленген. Қазақ өз тарихында тұңғыш рет өз әліпбиін мемлекет деңгейінде таңдап отыр. Бұл ел тарихындағы аса ірі оқиға. Сонымен бірге әртүрлі себеппен дүниенің түкпір-түкпіріне тарап кеткен қазақ баласы ортақ әліпбиге ие болады. Бұл қандастарымыздың қатынасы үшін аса маңызды қадам. Өріктің негізгі отаны Қытай болып саналады. Мұнда өрік ағаштары бұдан 5000 жыл бұрын өсірілген. Өріктің орыс тіліндегі баламасы абрикос сөзі тез пісетін деген мағынаны білдіреді. Бір қызығы, ежелгі римдіктер өрікті армян алмасы деп атайды. Зерттеуші мамандардың айтуынша, мұның сыры батыс елдерді өрікті армян саудагерлерінің арқасында білгендіктерінде екен. Өрікті біз білетін үш түрі бар. Дәнегі бары өрік, дәнегі жоғы қайса, ал кептірілген қураға деп аталады. Өрік сізді қандай дыбыстан басталады? Ө дыбысын біз былай таңбалаймыз. Ө қандай дыбыс? Дауысты. Ө дыбысына басталатын қандай сөздерді білесіңдер? Өрнекші, өшергіш, өрік. Енді осы сөздерді жазып көрейік. Бүгін бізде қонақта халықаралық республикалық би байқауларының бас жүлде иегері Нұрай Аманғалиева. Қонағымызды студиямызға шақырмас бұрын ол туралы дайындалған шағын бейнематериалға назар аударайық. Нұрай Аманғалиева, нөмірі 60-шы жалпы білім беретін орта мектептің 3-ші класс оқушысы. Ол бос уақытында би, ағылшын тілі курстарына қатысады. Менталды арифметикаға қызығушылық танытады. Нұрай халықаралық республикалық би байқауларының бас жүлде иегері. Оқуда озат оқушы. Ол мектептің қоғамдық жұмыстарына белсене араласады. Сәлем, қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Көңіл-күйің қалай? Керемет. Ендеше біздің келген қонағымызға дайындаған тапсырмамыз бар. Мен саған мақалдың басын айтамын, ал сен жалғастыруың қажет. Тапсырма түсінікті ме? Иә. Yeah. Ендеше түнде қарға баласың аппағым дер. Кірпі баласы жұмсағым дер. Балам балым. Баланың баласы жаным. Бойымдай ой табылса да? Бойымдай ой табылмас. Иесін сыйлағанын? Не сүйіп тастан? Өз үйім? Өлең төсегім. Жарайсың, жұмбақ шешеге қалай қарайсың? Әрине. Айтарым ол ғұлама, көр жасасын бұл адам. Әкесі ол Айкенің, білер оны сұраған. Ол кім? Атам. Дегенімді жасайтын, қалған тамағымда сайтын, ертіп алып жетептеп, немере деп атайтын. Әжем. Жаны жоқ болса да, ақылды адам ісін істейді. Ол не? Кітап.
Жарайсын, біздің үшкенде көрермендерімізге арнап мәнерлеп өлен оқып берсен. Мен Утебай Тұрманжановтың білім деген өлен айтамын. Білім деген байлық бар, еш байлық оған жетпейді. Жасында оқып жиі бал, тепкі лесен кетпейді. Өртіне ол кемейді, ұрылар да демейді. Жатып ішер жамбастан, жалқауды ол семейді. Жарайсын, сәттілік саған. Рахмет, сау бол. Достар, мына өленді тыңдап көріңіздерші. Ұйқысы үйректі, жүзуге кім үйретті? Өлен не туралы? Үйрек. Үйрек сөзі қандай дыбыстан басталады? Ү. Ү дыбысын біз бұлай таңбалаймыз. Ү қандай дыбыс? Дауысты. Ү дыбысына басталатын қандай сөздерді білесіңдер? Әтек. Үстел. Үйрек. Енді осы сөздерді жазып көрейік. Бүгін бізде қонақта халықаралық республикалық би байқауларының жүлдегері Айзере Еркінбайқызы. Қонағымызды студиямызға шақырмас бұрын ол туралы дайындалған шағын бейне материалға назар аударайық. Айзере Еркінбайқызы нөмірі 60-шы жалпы білім беретін орта мектептің 4-ші класс оқушысы. Ол бос уақытында сурет салғанды, би билегенді, би сырт оқығанды ұнатады. Оқуда озат оқушы. Ол республикалық, халықаралық би байқауларының бас жүлде иегері. Айзере мектептің қоғамдық жұмыстарына да белсене араласады. Ол Кио олимпиадасының жүлдегері. Студиямызға қош келдің. Рахмет. Көңіл күйің қалай? Өте керемет. Ендеше біздің келген қонағымызға дайындаған тапсырмамыз бар. Дайынсың ба? Иә. Мен саған мақалдың басын айтамын, ал сен жалғастыруың қажет. Тапсырма түсінікті ме? Иә. Ендеше тыңда, жылы-жылы сөйлесең. Жылан ынынен шығады. Үйдің жылы суығын қыс түскенде білерсің. Кімнің жақын алысын іс түскенде білерсің. Әдептіліктің белгісі иіліп сәлем бергені. Жақындықтың белгісі көп кешікпей келгені. Балалы үйдің? Ұрлығы жатпас. Жарайсың, жұмбақ шешуге қалай қарайсың? Әрине. Бір сирағы біз, бір сирағы салады іс. Ол не? Тіркүл. Білімнің дәнін тереді, балаға тәлім береді. Ол кім? Ұстаз. Тілі жоқ өзінде, сөзі бар ізінде. Қалам. Бар ойынды жиямын, ақ қағазға құямын. Ол не? Сия. Сағат сайын қағылады, тек мектепте табылады. Қоңырау. Жарайсың, біздің кішкенде көрермендерімізге арнап мәнерлеп өлен оқып берсен. Туған тілім. Туған тілім, бабам тілі, өз тілім. Туған тілім, анам тілі, өз тілім. Туған тілім, далам тілі, өз тілім. Туған тілім, адам тілі, өз тілім. Туған тілде сыры терен жаным бар. Туған тілде әнім менен сәнім бар. Туған тілім тіл болудан қалсы кер. Жүрегімді суырып ақ алындар. Жарайсың, үлкен жетістіктерге жетсе бер. Рахмет. Достар, өленді тыңдап көріңіздерші. Гүлдер толып кетіпті, қырқаларға, қырларға, қарай бергім келеді, жанарымды нұр барда. Өлең не туралы? Гүлдер. Дұрыс айтасыңдар, ал гүл сөзі қандай дыбыстан басталады? Г. Г дыбысын біз былай таңбалаймыз. Г қандай дыбыс? Дауысыз. Г дыбысына басталатын қандай сөздерді білесіңдер? Гитара. Гүл. Газет. Енді осы сөздерді жазып көрейік. Д
Достар, сіздер велосипедтің әртүрлі түрі бар екенін білесіздер ме? Ендеше назарларыңызға әлемдік дизайнерлердің шығарған велосипедтерін ұсынамыз. Әлемдегі ең бірінші велосипедтер ағаштан жасалған. Бертін келе ол темір мен пластикке ауысты. Ал енді жапон дизайнері Эджиро Ашима заманауи ағаш велосипед жасап шықты. Филипп Старк есімді француз дизайнер жартылай велосипед және жартылай самокат жасап шықты. Екі дөңгелекті гибрид пейбл деген есім алған. Юрген Кейперс есімді дизайнер құрастырылған велосипед ойлап тауыпты. Сейер деген велосипед ағаштан жасалған. Халықаралық дизайн курсында автор осы жұмысын үшін бірінші орын алыпты. Бұл дөңгелектер арқылы пластинаны айналдыра отырып, ән ойнататын велосипед. Артқы жақта дауыс құбыры орнатылған жүру жылдамдығыңыз әннің ритміне әсер ете алмақ. Британдық дизайнер Кевин Скотт велосипедті айдап әкетушілерге қарсы жақсы төтеп беруге болатын іс жасады. Бенди Байскл атты өз айнала құлыпталатын велосипед таптырмас шешімге айналған. Велосипед сөзі қандай дыбыстан басталады? В. В дыбысын біз бұлай таңбалаймыз. В қандай дыбыс? Дауысыз. В дыбысына басталатын қандай сөздерді білесіңдер? Велосипед, вагон. Енді осы сөздерді жазып көрейік. Қымбатты көрермен, біз бүгін қандай әріптермен таныстық? Ө, Г, В. Достар, өлеңде Ө дыбысы кездесетін сөздерді көрсетіңдер. Өзім десен, көзім десен, өнер десен, өмір десен, Ө салтанат құрады. Жұмбақтың шешуін топ көріңдерші. Күнде бар, айда жоқ, түнде бар, таңда жоқ. Ол қай әріп? Гдыбысынан басталатын сөздерді өрсетіңдер. Глобус, газет. Жарайсыңдар, ұздар. Біздің бағдарламамыз осымен тәмен. Келесі сіздерге сау саламатты болыңыздар.